Отбасында бірнен соң бірі проблемалар пайда болған кезде. Өз балаларың болмағаннан кейін саған бәрібір ме? Маған планшет керек, планшет, планшет. Мұнда мен папама хабарласам. Сіз сатып алып бермесеңіз, маған папам сатып алып береді. Өткен өміріндегі адам тыныштық бермесе. Тарт қолыңды. Сөйлесетін ештеңе жоқ. Қателесесің, анар. Қиын жағдайдан қалай шығуға болады? Сол баяғы ұсынсын. $50,000 шолпан екімізге бала тауып бересің. Әйтпесе мен балалардың бәрін сенің тартып алам. Бәрін. Отыз бес жастағы Анар Мұхитова қонақ үйде қызметші болып жұмыс істейді. Оның бұрынғы күйеуінен туған үш баласы бар. Өзі бір жарым жыл бұрын екінші күйеуімен некеге тұрған. Олардың отбасында ақша жетіспегендіктен үнемі қиындықтар туындай береді. Мама, мам! Сайдаға айтшы, ол маған планшетті бермей жатыр. Саида маған бір сағаттан соң берем деп бермеді. Саида! Бермеймін, өзіме керек. Онда сен ноутбукпен ойнай тұрш. Ноутбукта қанаттаға отыр. Маған планшет қажет. Бәрінде бар. Менде ғана жоқ. Сатып алып берші. Жарайды, балам. Қаз Саида береді. Жарай ма? Мам, біз келесі демалыста экскурсияға барамыз. Кім-кім барасыңдар? Бүткіл сынып болып барамыз. Соған 5000 теңге керек еді. Менде ақша жоғын білесің ғой. Сонда барлығы барады. Тек мен ғана бармаймын ба? Әзірге бармайсың. Жетісіппіз. Саида, берші. Дәл қазір балаларымның ызын тыңдауға шамам жоқ. Балаларымды аяймын. Оларға қалағандарын алып беруге болар еді, бірақ оған еш мүмкіндігім жоқ. Балаларына бола жүйкесі жұқарған Анар күйеуімен ақша мәселесі жайында жақсылап сөйлеспек болады. Қанат, менімен сөйлесуге уақытың бар ма? Қазір емес. Ал мен қазір сөйлескім келіп тұр. Қашан көрсең осы ноутбукқа үңілесің деп отырасың. Балаларға көңіл бөлмейсің бе? Неге балаларға мен қарауым керек? Өз балаларыңа өзің қара. Оның не сөз, Қанат? Сонда мен балаға қарап, сенің жағдайын жасап, тағы ақша табуым керек пе? Анар, дәл қазір сенің ызыңыңды тыңдағым келіп отырған жоқ. Ызыңы нес? Сен қашан дұрыс жұмыс табасың? Қашанғы тыйын санап отырамыз? Сен ақша шатып жібердің. Неге маған келе бересің? Менің маңызды жоба жасап отырғанымды білмейсің бе? Миымды әбден шірттің. Жоба дейді ғой. Үйге қашан ақша келесің? Кеч. Қанат екеуміз бір жарым жылдан бері бірге тұрамыз. Кейде мен өзімді жігітке тұрмысқа шыққандай емес, төртінші баламды асырап алғандай сезінем. Өйткені отбасындағы бүкіл мәселені мен шешем. Шынымды айтсам, жүйкем әбден жұқарып кетті. Анар ертеңінде өз құрбысы Мунираға отбасындағы проблемалар жайлы айтып береді. Анар, қараш, маған кеше көйлегімді әкеп берді. Сайттан көрсетіп ем ғой, есіңде ма? Маған үлкен болып қалды. Сен киіп көресің бе? Менде ақша жоқ. Кейін бере саласың. Қараш, қандай әдемі көйлек. Қане, мұны сен киіп көрші. Айнасы бар, бөлмеге киіп келейін. Киіп көр. Қазір. Қараш, құйып қойғандай жарасып тұр. Керемет. Ай, өзімді керемет сезініп тұрым. Бірақ бұны
көрсететін адам жоқ. Жоғы қалай. Қолға шықта бір жүріп өт. Бүкіл жігіттер есінен танып қалсын. Қайдағы жігіттер? Менің үш балам бар екен ұмыттың ба? Маңдайында жазылып тұрған жоқ қой. Қане сыртқа шық. Қызық үшін бір жүріп өтші. Не болатын көрек. Жүр. Анар қолға шыққан кезде оған шынында да жігіттер көз алмай қарап қалады. Алайда оның бұлайша сән көрсетуі тез аяқталады. Анар, саған не болды? Жындадан құсап қолдан зыта жөнелгенің не? Күйеуімді көріп қалдым. Кімді? Қанатты ма? Жоқ, бұрынғы күйеуімді. Мақсатты. Ана бір бай жігітті ма? Иә. Ол мұнда не қып жүр? Оны көрген кезде талып қала жаздадым. Неге? Ол мені 15 жыл бойы сорымды қайнатты. Бір күнде тыныш өмір сүрген жоқпын. Қаншама жыл мен оның күміс сияқты болдым. Сыртынан қарасаң, жап жақсы жігіт сияқты. Сырттай ғана. Ал үйде балаларға маған айқайлағанда қабырға қозғалатын. Біз одан кетіп бөлек тұра бастағанда ғана Айбол төсекке жіберіп қоятын әдетінен арылды. Одан кейін жолық бап бедіндер? Қайдағы? Ол бізді тез тауып алды. Үйге сүйреп әкелгенде қылды. Балалар қатты жылады. Жүрек сұрын десеңші, одан қалай құтылды? Сосын қанатты кездестірдім. Арласа келе бірге тұра бастадық. Сосын үйлендік. Мақсат мұны естігенде шошып кетті. Тұрмысқа шықсаң, балаларды күйеуің бақсын деді. Сұмыра екен? Иә. Оны бір жолы ұмытсам деп едім, сөйтсем. Оның басқа бір жоспары бар екен. Бұрынғы күйеуі Анарды оңайшылықпен жібере қоймауға бекінеді. Анар? Саған не керек? Жел, сені көріп қалдым да, сөйлескім келіп кетті. Кофе ішіп отырып сөйлессек қайтеді? Мен сенімен бірге отырып кофе ішпеймін. Онда өзің сатып алып іш. Тарт қолыңды. Сөйлесетін ештеңе жоқ. Қателесесің, Анар. Менен балалардан аулақ жүр, түсіндің бе? Неге сонша шу шығарып тұрсың? Ашуыңды бас. Анар, мен саған маңызды бірден айтайын деп едім. Кет шар. Енді маған жол айтын болсаң, ісің қанатпен болады. Шошытқан түрің бар болсын. Қанат дейді ғой. Үйде Анарды тағы бір жайсыз тосын сый күтіп тұрады. Сәлем, Қанат. Сәлем. Жолда пәтер қожайынын кездестірген жоқсың ба? Жоқ. Келіп кетті ме? Оған ақшасын бердің бе? Бердім, бірақ ол кісі келесі айдан бастап пәтер құны тағы 10,000 теңгеге көтеретін болды. Аға, көтергені қалай? Аяғасына мұнысы нес? Қазір пәтер құны қымбаттап кетті, деді. Мен басқа пәтер іздеп көрген таппадым. Одан да сол 10,000 теңгені төлеп отыра бергенім жақсы сияқты. О, құдайым-ай. Бұл да бір сор болды ғой бізге. Осының бәрінен қашан құтыламыз, а? Оған ақшаны қайдан тауып береміз енді? Анар, мен бәрін де түсінемін. Қазір заман солай ғой. Мен сияқты сақтандыру агенті қанша ақша табар дейсің? Тиын ғана. Біз оған өмір сүре алмаймыз ғой. Сол үшін мен бір сайттың жобасын қолыма алдым. Құдай қалап өтіп кетсе, бәрі де жақсы болады. Өте ма, өтпей ма ол белгісіз ғой әлі. Ал бізге ақша қазір керек. Бір жыл бұрын қанат айлығы жақсы, бір жұмыс істеп жүреді. Кейін ол фирма жабылып қалды. Содан бері ақша мәселесі біздің үйдің бас ауруына айналды. Қанат қанша тырысса да, әзірге еш нәтиже шығарған жоқ.
Ертеңінде Анар Мунираға ақша таппай қиналып жүргенін айтып береді. Мунира оған ақша табудың бір жолы барын айтады. Қап! Туш! Сәлем, Анар. Сәлем. Сенде желім бар ма? Не болды? Жыртылып кетті ме? Нан қараш. Алты ағай бұрын алдым. Жыртылып қалды. Мә? Несіне күйінесің? Лақтырып тастап, басқасын сатып ал. Иә, саған айтуға оңай. Бұлардың бағасы аспандап тұр. Енді бұған ақшаны қайдан аламын? Қайдан алушы ем? Күйеуіңнен ал. Қанаттан ба? Қанат кейде менен ақша сұрайды. Сенің мақсатың бар емес пе? Одан ақша алғанша өмір бойы жалынып жүргенім артық. Онда тұрған не бар? Сен оның үш баласын бағып отырсың. Ол балаларына көмектесуі керек қой. Саған ақша беру керек. Әйел адам жұмыс істемей үйде отыру керек қой. Оның ақшасы керек емес. Онда өзің біл. Мен басқа малын көріп тұрғаным жоқ. Мен де басқа мал таба алмай отырмын. Мунираның айтқан сөзінің жаны бар. Бірақ мен мақсаттың айқайлағанын, оның алдында бейшара сияқты тізерліп келгенде елестеткенімде, одан жиіркеніп кеттім. Анар күні бойы Мунираның айтқан сөз жайлы ойлана келіп, мақсаттан көмек сұраймын деп шешеді. Алайда кешкісін оны тағы бір жайсыз жағдай күтіп тұрады. Мам, мен бүгін Майра Сапар қызымен сөйлестім. Маған репетитор керек. Қандай репетитор? Математикадан. Майра Сапар қызы математикадан дұрыстамасаң, сәулетші бола алмайсың деді. Математиканы өзіңе оқи алмайсың ба? Тұра тұршы, Қанат. Ол репетитор жалдау үшін қанша ақша керек? Сағатына 10 доллар. Мәссаған, бұл ақшаға сені Майра Сапар қызы оқытамасың ба? Жоқ, Майра Сапар қызы менің сынып жетекшім. Ал мені математика пәнінің мұғалімі оқытады. Неге сонша қымбат? Арзанырақ келісуге болмай ма? Онда не? Анам үйіңізге барып, беден жоп берсін дейін бе? Қойсаңшы, Саида. Бұған репетитор не керек түсінбедім. Оны өзі оқып алуына болады ғой. Қазір ғаламторда мынау сияқты топастарға арналған курстар толып жатыр емес пе? Қанат, ондай курсыңды өзің оқы. Саида. Қанат, сен неге оған тіл тигізесің? Бізде басы артық ақша жоқ. Өз дұрыстап оқымай ма? Басқа балалар оқып жүр ғой. Қызым оны оқып жүр. Кейбір ата-аналар бірінші сыныбынан бастап репетитор жалдайды. Олардың оқу программасын көрсең, миың ашып кетеді. Миды ашып қайтеді онда? Математикасы жоқ. Басқа оқу орнын таңдамай ма? Ол үй салуды үйренгісі келеді. Үй салу дейсің бе? Онда құрылыс техникумына барсын. Онда да үй салуды үйретеді. Сен мені әбден шаршаттың. Нақұрыс сияқты сөйлейтінің не? Өз балаларың болмағаннан кейін саған бәрібір ме? Анар қызын қалай жұбата алады? Отыз бес жастағы Анар Мұхитова екінші рет тұрмысқа шыққан. Оның бірінші күйеуінен үш баласы бар. Отбасы ақшадан тарығып жүреді. Алайда проблема бірінен соң бірі туындай береді. Анар бұрынғы күйеуін көреді. Ол одан бірнеше жыл бұрын балаларын алып кетіп қалған болады. Анар енді өз өмірінен тыныштық кететінін түсінеді. Оны алда тағы қандай жағымсыз жайттар күтіп тұр. Мен топас емеспін ғой. Әрине топас емессің. Одан да былай етейік. Қараш, тыңда мен. Сен ертең математикадан сабақ беретін апаймен жақсылап сөйлесі. Е? Қанша керектігін бәрін сұрап ал. Содан кейін мен сол ақшаны қалай да болса табуға тырысып берем. Сәулетші болғың келсе, боласың. Арманға қалай да қол жеткізу керек емес пе? Солай емес пе? Жылама.
Жүр, үйге кірейік. Варенемен шай ішеміз, а? Сабабызға түсеміз. Жаным мен. Жүр кеттік. Алайда таңертең Анар қайта шуланған кезде Монераның ұсынысы жайлы тағы ойлайды. Анар, сен ұйқынған бағын ба? Саған не болды? Түнімен көзілген жоқпын. Сайдаға репетиторына қажетті. Ақшаны қайдан алам деп әбден басым қатты. Сен мақсатпен сөйлессеңші? Неге қырсығып жүрсің? Оның өкпесі қайтқан шығар? Жоқ, сөйлесе алмайым. Оны ойласам төбе шашым тік тұрады. Онда оқуға беретін несиені алсаң болады ма? Қайдағы несие? Біз онсыз да қарыз болып отырмыз. Пәтерге деп несие алып, төлей алмай жатырмыз. Үйіміз 3 жылдан бері салынып бітпей жатыр. Онда мақсатпен сөйлесуден басқа амалын көріп тұрған жоқ. Төбе шашыңды қолыңмен басып, оған хабарласып көрсең қайтеді? Қызың әкесі сол емес пе? Жоқ. Унира маған қайта-қайта мақсаттан ақша сұра деп қоймайды. Санам оның сөзін қолдағанымен, сезімім бұл әрекетке қарсы шықты. Мен әлі де намыстанып, оның алдына барып, иілгім келіп тұрған жоқ. Алайда артынша Анардың күмәнді ойын телефон қоңырауы бөледі. Сен болып қалдың ба? Иә, болып қалдым. Алло? Алло? Анар? Бұл мен мақсат. Саған не керек? Өткенде шошытып жіберген үшін кешір. Сенімен сөйлесетін бір мәселем бар еді. Ол қандай мәселе? Бұл телефонмен сөйлесетін әңгіме емес. Кездесіп сөйлесейікші. Мен саған қонақ үйге барайын. Менімен ешқайда барғың келмесе, сол жерде отырып сөйлесеміз. Алло? Анар? Алло? Жарайды. Кешкісін кел. Жақсы, кездескенше. Не болды? Не дейді? Сөйлесуіміз керек дейді. Кешкісін кездесетін болдық. Жақсы болды ғой. Айтпақшы, Анар, мен алдындағы көйлекті әлі үйге алып кеткен жоқ едім. Соны кей. Хан шайым сияқты боласың. Оның сені көріп, іші күйетін болады. Ал сен оған ақша бер дейсің. Ай, Мунира, қатырасың, е? Тұршы бұлай. Айда мақсат сол күні кешкісін бірер ауыз сөз айтып Анардың бар қиялын сейілткендей болады. Кездесу де өз ойлағандай болмайды. Көйлегің керемет екен. Өзіңе жарасып тұр. Рахмет. Жүр, отыр. Сен өзгеріп кетіпсің. Бұрын әдемі киім таңдауға сенің миың жетпеуші еді. Қайдағы бір ескі құсқыға үйір болатынсың. Саған әдемі киім таңдауға мына мен көмектесемін. Жетер енді. Саған не керек? Жарайды. Айтайын дегенім ол емес. Біз әйеліміз екеміз. Бала сүйсек пе деп едік. Иә, мен үйленгім. Бір жыл болды. Жолым болды. Сен сияқты емес, еті тірі, іскер қызға үйлендім. Қысқасы, сүмелек емес. Симан, тілтегізуіңді қоймадың ғой. Кешір. Мен сен туралы айтайын деген жоқ. Қысқасы, бізде бір проблема туындап тұр. Шолпан бала көтере алмайды. Содан? Мен біраз ойланып, бір шешімге келдім. Біздің баламызға құрсақ ана болуға мына сені таңдап едім. Сенің есің дұрыс па? Мен саған 3 бала туып бердім. Оларды мүлде іздемейсің де. Енді 4-сін туып бер деп тұрсың ба? Сенің әйеліңе? Анар, сен өзің үйден кетіп қалғансың. Мен сені де, балаларды да далаға қуып шыққаным жоқ. Жайлы үйде тып-тыныш отырсаң, нең кетер еді? Тып-тыныш дейсің бе? Сені мен бе? Болды, мен кеттім. Отыр дедім саған.
Қалай мен ұсынысым? Сен ден қары сау. Әп-әдемі, үш баланы туған әйелсің. Қысқасы, біздің іздеп жүрген адам мұна сен. Ештеңе естігің келмейді. Босқа сандырақты ма? Анар, мен сенің бұл көмегіңе 50 мың доллар берем. Және ай сайын балаларымыз 20 жасқа толғанға дейін қомақты ақша беріп тұратын болады. Бұл жақсы осыныз. Ойлан. Сен асықпа. Үйге барып, көмен ақылдас. Мен саған бір-екі күннен кейін хабарласам. Сен жеткіп салайын ба? Біреу менің басымнан тоқпақпен бір ұрғандай болды. Ол мені кім деп ойлап жүр? Мен оған бала туып беретін машина емеспін ғой? Сұмырай. Үш баласын көк тиынсыз қалдырғанымен қоймай, әйеліме тағы бір бала туып бер дейді. Мен оған қайран қалдым. Анар үйіне асығып кірген кезде күйеуінің өзіне неге сонша бақырайып қарап отырғанын түсінбейді. Сәлем, Қанат. Сәлем. Не болды? Ештеңе. Үстіңдегі жаңа көйлегіңе қарап отырмын. Құдайым ай, бұл мені кемес. Мұнера ғой бір кешке кеуге бере тұрған. Ал сен оны қайда кетіп барын? Мен мақсатпен кездестім. Жақсы болды. Қанат, қойшы, оның оңбаған екен өзің де білесің ғой. Оңбаған болса, оны мен неге кездестің? Ол өзі қабарласып кездесек деді. Мен ұяты ұянып, сайдаға репетиторына ақша береді екен десем. Қызық екен. Не деді сонда ол саған? Ол маған не айтқанын білсен ғой. Әйелім екеуімізге бала туып бер дейді. Ақшаға. Ол үшін 50 мың доллар берем дейді. Не айтасың? Есі дұрыс па өзінің? Үш бала туып бергенің аздай. Тағы бір бала туып бер дей ме? Сен не дедің оған? Ештеңе, ол маған ойлан деді. Мен саған 2 жылдан бері өзімізге бала керек деп айтумен келем. Сен маған туа алмайым. Үш балам жеткілікті дедің. Ал оған ақшаға бола туып бермексің бе? Бала туып беруің үшін мен де саған ақша беруім керек пе еді? Қанат, сен не айтып тұрсың? Мен оған бала туып берейін деп жатқан жоқпын. Ақшасы да керек емес. Ашуыңды басшы. Мен тек сені ғана жақсы көрем. Сен оны өзің де білесің. Бұйырса балалы да болармыз. Қойшы енді. Таңертеңгісін Мунира Анарды асыға күтіп жүреді. Ол Анардан кешегі кездесуінің қалай өткенін сұраған шасыға. Әйел мекемізге 50 мың долларға бала туып бер дейді. Шек сұрын. Не деген жек сұрын еді? Сен не дедің? Мен не деушем? Әлі ақылынан алжасқан жоқпын дедім. Түсінікті, бірақ сонша ақша... Бізге оның ақшасы керек емес. Көп жылдарын беріп оның ақшасынсыз өмір сүрдік, әлі де сүреміз. Шынымен ана мақсаты оңбаған екен. Бұған қалай басы жетті? Бар ойлап тапқан осы ма? Сәлем, қайдан жүрсің? Бір минутқа ғана келдім. Туған күнге кейіп баратын көлік сұрайын деп ем. Кеше кешкісін кейіп келген көлеңізше, шкафтың барлығын ақтарып таба алмай қойдым. Сосын жұмыс қалып кеткен шығар деп ойладым. Шкафымды ақтарма деп қашан қайтам саған? Мам, ренжімеңізші, ол көлік маған өте керек болып тұр. Туған күнге кейіп барам. Маған сонда не, сорлықсы кейіп бар дейсіз бе? Доғар, ол көлік менікі емес, біреуден ала тұрған. Туған күнге барғанша математикаңды оқымайсың ба? Сонда қашан көңіл көтерем? Үш балалы болғанда ма? Бізді асыра алмасаңыз, әкемізді неге алып кеттіңіз? Қызымен сөйлескен Анар тез арада ақша мәселесін өзі шешпесе болмайтынын түсінеді. Кешіріңіз, мен сізден бірдеңе сұрайын деп едім. Асханадағы бос орынға адам алып қойдыңыздар ма? Жоқ. Ыдыс жуатын адамды әлі іздестіріп жатырмыз. Біреуді ұсынайын деп пе едіңіз? Жоқ, өзім жұмыс істегім келіп еді. Түсінбедім.
қызметшіліктен ыдыс жууға ауыспақсыз ба? Жоқ, мен екеуін де істегім келеді. Екеуіне бірдей үлгере алмайсыз ғой? Уайымдамаңыз, жұмысты жақсы істеймін. Бәріне де үлгерем. Сіздің үш балаңыз бар емес пе? Ештеңе етпейді, күйеуім қарай тұрады. Олай болса, сынақ мерзіміне алып көрек, қалғанын көре жатармыз. Асханаға барып, қашан жұмысқа шығатыныңызды келісіңіз. Жақсы болды ғой, рахмет сізге. Мунира Анардың екінші жұмысқа кіріскелі жатқанын естіп, оны райынан қайтармақ болады. Мунира, мен тағы бір жұмысқа тұрдым. Қандай жұмысқа? Біздің асханада ыдыс жуам. Олар адам іздеп жатыр екен. Қош, ондай жұмысты қайтесің. Үйіңе түнгі екіде қайтатын боласың. Балаларыңмен күйеуіңді көрмейсің. Өмір бойы жұмыс істемеймін ғой. Бәрібір бүйте берсең, өліп тынасың. Бала шағамды асырауым керек. Пәтер ақы, несие төлеп, сайдағы репетитор жалдауым керек. Жаңа қызым келіп, маған ренжіп кетті. Киімім жоқ. Бізді асырай алмасаң, неге тудың дейді. Ештең етпейді. Сайданың ашуы әлік басылады. Ол жас өспірім қыз. Жақсы кейінгісі келеді. Мен оны түсінбейді ғой дейсің бе? Киімдерін көрсең, өзімнің жылағым кеп келеді. Киімдер әбден тосып кетті. Мәселе киімде болса, менің жаңа көйлегімді ала берсін. Киім мәселесі шешілді. Асханадағы жұмыс туралы әлі ойлан. Мунира! Рахмет саған. Банкты ұнасам, осындай көйлектің саған екеуін алып берем. Жоқ, бұндай алма. Кішкене кішілеу ал. Жарай, рахмет. Қуанышы қойына сыймаған Анар қызына хабарласып, ұрысқа себеп болған көйлекті алып кет деп айтпақшы болады. Алайда Саида анасына қат төкпелепті. Алло, Саида. Не керек? Саида, сен жұмысқа келіп, көйлекті алып кет. Мунира оны маған сыйлады. Маған енді ештеңенің керегі жоқ. Жарайды онда. Қызының телефонмен айтқан сөзіне көңіліне ала қоймаған Анар кешкісін күйеуіне қуанышты жаңалығын жеткізеді. Қанат. Мен тағы бір жұмыс таптым. Тағы бір жұмыс дейсің бе? Иә. Асханаға ыдыс жуушы болып орналастым. Енді Саидаға репетитор жалдай алатын болдық. Саған не болды? Білмеймін, өзімді бір альфонс сияқты сезініп отырмын. Қайдағын айтпаш, не деп отырсың? Анар, бірек күн шыдаш. Мына жобамды аяқтаймын да инвесторларға апарып берем. Олар бізге ақша төлейді. Тек қосымша жұмыс істемей қойш. Қанат, бұл жобаң инвесторларға ұнамай қалса ше? Сонда не болады? Біз пәтер ақымызды төлеуіміз керек. Баға болса аспандап тұр. Мен жұмыс істей тұрайын. Қалған содан кейін көрерміз. Біздің басқа амалымыз жоқ. Ертеңіне Анар өзінің бұрынғы күйеуін тағы көрген кезде көтеріңкі көңіл күйі су сепкендей басылады. Анар? Не болды? Менің ұсынысым жайлы ойландың ба? Анар бұрынғы күйеуіне не деп жауап қатады? Анар Мұхитованың көп балалы отбасы ақшадан тарығып жүреді. Бұрынғы күйеуі оған құрса ғана бол деп ұсыныс жасайды.
Ол 50 мың доллар ұсынам десе де Анар мұндай маңызды қадам жасауға келіспейді. Алайда бұрынғы күйеуде алған бетінен қайтпайды. Байғұс әйел қандай шешім қабылдайды? Не болды? Менің ұсынысым жайлы ойландың ба? Ойландым. Келіспейтін болдым. Сен дұрыстап ойланбаған сияқтысың. Кетші бар. Ақмақ неме? Осы ісің үшін әлі өкінесің. Мақсат мені тағы да қорқытып үркітті. Ол адам сияқты сөйлесуді де білмейді. Бірақ мен оған өзімнің күшті екенімді, енді одан қорқпайтынымды дәлелдегім келді. Анар, сәлеметсіз бе? Сізді маған бүгіннен бастап асханаға жұмыс қашқат деді. Бүгін ертең бізде екі банкет бар. Жұмыс көп болады. Үлгеретін шығарсыз? Әрине үлгерем. Рахмет сізге. Уайымдамаңыз. Жақсы. Онда мен сізге осы екі күннің ақшасын екі есе көп төлесін деп айтайын. Көп-көп рахмет. Жұмысыңызға кірсіңіз. Анар асханадағы жұмысына енді кірісе бергенде оның телефоны қайта-қайта шырылдайды. Бірнеше рет шырылдағанда жауап бермеген ол ақыры жауап беру үшін асханадан сыртқа шығады. Алло, Қанат. Тез айтшы, менің жұмыстарым көп. Анар, бірдің айтсам шошып кетпеш. Балалар әлі мектептен келген жоқ. Мен олардың мектебінде бір іс-шара болып жатқан шығар деп хабарласып көрдім. Сөйтсем, күзетшілер олар үйлеріне кетті деді. Анар, балалар жоғалып кеткен сияқты. Күте тұр, мен қазір келем. Мен қатты қорқып кеттім. Үйге келе жатып, балаларының мұғалімдері мен достарына хабарласып үлгердім. Бірақ олардың бірде-бірі маған дұрыс ештеңе айтқан жоқ. Телефонмен жан-жаққа хабарласып, балаларынан бір хабар біле алмаған Анар полицияға хабарласпақшы болады. Полицияға хабарласайық. Анар, олар бірден іздемейді ғой. Енді істейміз, Қанат. Мүмкін мақсат алып кеткен жоқ па екен? Алло, Мақсат, Саида сенің үйінде емес пе? О, Құдайға шүкір. Нұрке мен Айбол ше? Өздері келді дейсің бе? Жақсы, қазір барамын. Мақсаттың үйінде екен. Өздері келді дейді. Мен барып алып келейін. Тұра тұр, мен сенімен бірге барам. Жоқ, сен үйде қал, мен тез барып келем. Анар балаларына қарай жүгіріп келе жатқанда телефоны қайта-қайта шырылдайды. Алло? Я? Телефоннан әкімші қыздың дауысын естігенімде өзімнің не білдіргенін түсіндім. Мен асығып, асханадан жүгіріп шыққанымда ешкімге ештеңе ескертпей кетіп қалыппын. Бірақ сәлден соң Мақсатпен кездесетінін есіме түсті де, жұмыстағы проблема жайында кейін ойланармын деп шештім. Мақсат Анарға үйден тысқары жерде кездесейік дейді. Мұның өзі жақсылықтың белгісі емес еді. Балаларың қайда? Мен үйімді. Олар неге алып келмедің? Мақсат, егер балаларыңды алып келмесең, полицияға балаларыңды сен ұрлап алып кетті деп айтам. Жарайды, бара бер. Мен олар өздері келді деп айтам. Және мен үйімде өз еркімен отыр деймін. Олар менің де балаларыммен жүр. Менің де балаларым. Олардың анасы мен. Сен есіңді жи. Қазір полиция бұндай шаруаға араласпайды. Өйткені ол отбасылық даудамай. Саған не керек? Сол баяғы ұсынысым. 50 мың долларға Шолпан екеумізге бала тауып бересің. Әйтпесе мен балалардың бәрін сенен тартып аламын. Бәрін. Тартып ала алмайсың. Сен не деп тұрғаның білесің бе? Саған қаншалықты ақша керегін, мен жақсы білем. А балаларға ақша қажет.
Саидаға киім мен репетитор. Айболға планшет алып беру керек. Нүркен сені мүлдем жек көреді. Қойш. Мен сенен балалардың бәрін тартып алам. Осыдан көрде тұр. Балалар да, сот та мені қолдайтын болады. Көрерміз. Сен нәшер анасың. Балаларға дұрыс қарай алмайсың. Қалай түсінбейсің. Сен жақсы қарай алады екенсің ғой. Бұрын балаларды керек қылмай бедің. Екі жылда екі ретте іздеп келмедің ғой. Көк тиын бермедің. Алиментті дер кезінде төлесең, Саидаға репетитор жалдап, Айболға сұраған планшетін алып берер едім. Кімнің кімге қарыз екен сөз қылмай қояйық. Егер де сен мен айтқаныма келіспесең, мен саған балаларды бермеймін. Мен кеттім. Кешір, үйде әйелім күтіп қалды. Мақсаттың ультиматумын естіген Қанат бұл істі шешуге өзі кіріспек болады. Балалар қайда? Мақсаттың үйінде. Ол маған бала туып бермесең, балаларымды бермеймін дейді. Оның баған неме? Қазір мен оған көрсетем. Қайда барасың? Жігіттерді ертіп аламын да Мақсатқа барып, балаларды алып кетем. Жігіттеріңіз? Оның күзетшілері бар ғой. Қоя салшы. Ең жетпеген сені полициядан шығарып алу керек. Ол жексұрын сонда өзіне сот жоқ деп ойлай ма? Армандамасын. Қоя салшы, Қанат. Сәл ойланайық. Ойланатын несі бар? Оны орнына қоятын адам жоқ па? Білмеймін. Не істерімді де білмеймін. Сен оған бала туып берейін дедің бе? Біздің баламшы. Анар, сен оны енді қайтып... Қанат, мен оған балаларымды қалдыра алмаймын. Ол балаларды ұрады. Немесе құбыжық етіп өсіреді. Маған не істе дейсің енді, айтшы. Қанатпен сөйлескеннен кейін, мен өзімнің құрсағана болудан басқа амалым жоқтығын түсіндім. Таңертең Қанат үйден шығып кеткеннен кейін Анар Мақсатқа хабарласып шартына келісетінін айтады. Бір сағаттан соң балалары үйіне қайтып келеді. Ох, Құдайға шүкір келдіңдер ма? Кіріңдер. Жаным Айбол, қалайсың? Жақсы. Мама, менің үйге қайтқым келді. Шолпан тәте өте қатал екен. Шынымен де мінезі жаман екен. Бірақ папамыз оның айтқанынан шықпайды. Неге папаларыңа кетіп қалдыңдар? Неге маған ескертпедіңдер? Енді Саида ғой. Қазір папамыз келеді, алып көлікпен алып кетеді, қыдыртады деген. Ол біздің әкеміз ғой. Оған мен өзім хабарластым. Ол бірден қуанып кетті. Келіп алып кетем. Біз неге қонаққа келесіңдер деді. Сосын қиналып жүргенімізді айттым. Жоқ. Оған репетиторға және киімге ақша керек дедім. Болды. Неге оған айтасың? Мама, ұрса бермейші. Анар көңіл күйі болмаса да жұмысына келеді. Алайда бұл жерде де оны жағымсыз жайттар күтіп тұрады. Саламатсыз ба? Кешегі қылығым үшін кешіріңіз. Кеше бұрынғы күйеуім балаларымды ұрлап әкетті. Күні бойы соларды іздеумен болдым. Өзімнің кінәлі екенімді білемін. Ескертпей кетіп қалыппын. Мен ол кезде есеңгіреп қалдым, рас айтамын. Қиын болыпты. Балаларыңызды таптыңыз ба? Иә, қазір олар үйде. Жақсы, онда жұмысқа кірісіңіз. Асханадағы жұмыс бола ма? Жоқ, сіз енді асханада жұмыс істемейсіз. Бұрынғыдай бөлмелерді тазалайсыз. Рахмет. Анар дәлізде Мунираны кездестіріп, Мақсаттың ультиматумы жайлы айтып береді. Келістім. Жарайды енді дұрыс істепсің. Балаларың бәрінен артық емес пе? Иә. Анар, саған не болды? Дәрігерге барсаңшы. Иә. Мақсатта барып көрін тексерілді деп еді. Ертең баратын шығар. Жүрші, мына бөлме бос. Соған барып кішкене жатып демалып ал. Жүр. Мен уәдемде тұрып, дәрігерге барып, қажетті анализдер тапсырдым. Оның нәтижесін қолыма алғанымда қатты таң қалдым.
Анар күні бойы өзін қоярға жер таппай кешкісін қанатпен сөйлеспекші болады. Алайда онымен сөйлесудің сәті түспейді. Алло? Сәлем, қанат. Кешіктің ғой, қайдасың? Жұмыстасың ба? Кешіктің ғой. Жарай, жақсы. Мама, Сайдаға айтшы, ол маған тағы да планшетті бермей жатыр. Олама, сен де қоймай қойдың ғой. Тиіспеші оған. Ол сабағына дайындалып отыр. Сен қанат ағаңның ноутбугымен ойна. Жоқ, онда нүркен отыр. Құлыншағым мен. Жүр, екеуміз сурет салып ойнайық. Жоқ, сурет салғым келмейді. Маған планшет керек. Планшет, планшет. Онда мен папама хабарласам. Сіз сатып алып бермесеңіз, маған папам сатып алып береді. Алайда Анар сабасына түсіп үлгірмей жатып оған мақсат хабарласатта кездесетін жерді айтады. Саған не керек? Ауруханаға бардың ба? Иә, бүгін бардым. Не дейді? Іштеңе. Анализдер әлі дайын емес. Түсінікті. Балалар қалай? Жақсы. Не болды? Іштеңе. Анар, сен ер тыңда. Сен мен алда кетем деп ойлама. Мен саған бәрібір өзімдікін жасатам. Түсіндің бе? Менен аулақ жүр. Мен өзім әлі де анық сенімді болмағандықтан мақсатқа бар шындықты айта алмадым. Қанатпен сөйлесіп, содан кейін ғана дұрыс шешім қабылдайын дедім. Мама, сізге не болды? Айболға планшетті бердің бе? Соған бола жылап тұрсыз ба? Айбол планшет алып бермесек, папама айтып алғызам дейді. Мен оған алып берейін десем шамам жоқ. Таңертеңнен кешке дейін жұмыста жүрмін. Тапқан ақшам ештеңеге жетпейді. Папаң бір жола сендерді алып кетем дейді. Түсінесің бе? Анар осы бір қиын жағдайдан амал тауып шығала ма? Анар отбасымен тарыққан соң үш баласының болашағы үшін бұрынғы күйеуінің жаңа отбасына құрсағана болуға келіседі. Медициналық тексеруден өткен ол анализ нәтижесін көріп таң қалады. Анар не істерін білмей сасады. Байғұс әйел әрі қарай қандай әрекет жасамақ болады? Папаң бір жола сендерді алып кетем дейді. Түсінесің бе? Алып кеткені қалай? Онысы қызық екен. Шолпан деген әйелін көрсеңіз ғой, оның қасында жалмауыз кемпір сұлу болып көрінеді. Бізді сонда әйелмен тұрсын дейсіз бе? Мүмкін Айболға сол әйел ұнайтын шығар. Бір ренжейтінім, Айбол кішкентай кезінде жылағанда мақсат оған қатты айқайлайтын. Қазір ол бала ештеңе де есінде жоқ. Енді оны қорғайтын мамасы емес, планшет алып беретін папасы керек. Қайдағын айтпаңызшы, біз сізді жақсы көреміз. Ешкім ешқайда бармайды. Сіздің қасыңызда боламыз. Бізді алып кете салатын біз бір зат емеспіз ғой. Жыламаңызшы, қаласаңыз, мен балаларға қарайым. Математикамды онлайн курстар арқылы түзейтін болам. Сетейін ба? Жақсы олар еді. Жыламаңызшы болды. Қанат үйіне таң ата оралады. Анар оған мазалаған мәселені айтып бермек болады. Кетіп бар жатсың ба? Кетіп барам.
кешіктім. Үйге жуынып, киім ауыстыруға келдім. Мен сенімен сөйлесуім керек еді. Сәл кідіре аласың ба? Төменде жігіттер күтіп тұр. Кешкісін сөйлесейікші, Анар. Бұл өте маңызды шаруа. Анар, түсіндім. Тек кешке сөйлесейікші. Сен маған отбасы сен үшін маңызды емес деп едің ғой. Есіңде ме? Бұл сөзің дұрыс болмады. Маған бәрібір болғанда мына сайтты жасайын деп күні-түні еңбектенбес едім. 2 сағаттан соң бізде презентациямыз болады. Жақсы өтер деген ойдамын. Анар, мен сенсіз өмір сүре алмаймын. Тек кешкісін сөйлесейікші. Кешкісін. Жақсы, кеттім. Қанаттың менің басымдағы проблемаға қарауға шамасы жоқтығын түсіндім. Одан жағдайым жақсарған жоқ. Анар сырын ішіне сақтап жүре алмайды. Сондықтан бәрін құрбысына айтып береді. Айтпақшы, анализ тапсырдың ба? Менің аяғым ауыр. Шамамен 2 апта. Қошы, қашан үлгерушісің? Кімнен? Мақсаттан ба? Қанаттан. Қанат мұны қалай қабылдады? Қанат әлі білмейді. Ыңғайсыз уақытта көтеріп қалғанымды қарашы. Қанаттың жобасы өтпей қалса, 4-ші баламды қалай асыраймын? Баламды алдырып тастасам, Қанат мен ешқашан кешірмейді. Анар, несіне қиналасың? Алдымен мақсатқа бала туып бер де, ақшасын алып ал. Сосын Қанатқа Құдай берсе, үшін туып бересің. Мен бар болғаны дұрысын айтып тұрмын. Бірақ сенің жағдайың мәз емес. Мақсаттың айтқандарымен келіссең, бар шаруаларың шешілетін еді. Алайда Анарға дұрыс шешім қабылдауға аяқ астынан қызы көмектеседі. Не болды? Балалар қалай? Бәрі жақсы. Несіне сонша абыржисіз? Сізге айтқым келгені, бүгін папамен сөйлестім. Бұны Қанат аға мен балалардың көздерінше айтқым келмеген. Оған не дедім? Ұятсыз екен айттым. Ешқайсымыз үйіне бармаймыз дедім. Сотқа шеріп алып барса, үнем ұрады деп айттым. Балалар сөзімді растайды деп айттым. Ол не деді? Бұның барлығы шешелерінің теріс тәрбиесі деді. Әрине. Мам, Қанат ағаның бос білмеуі екені рас. Бірақ ол маған математикам түзеуге көмектесті. Курс тауып берді. Ұлдар да оны жақсы көреді. Сондықтан біз сіздермен біргеміз. Жаным сол. Саида. Ау. Қанат екеуіміздің бөпеміз болады. Қашан? Жуық арада. Қатырасыздар, оны неге айтпай жүрсіздер? Қанат әлі білмейді. Айтуға үлгірген жоқпын. Қашан айтасыз? Бүгін айтам. Бірақ не дейтінін білмеймін. Байымдамаңыз, бәрі де жақсы болады. Артынша Анарға Мақса тағы да қоңырау соға. Саған тағы не керек? Саида хабарласты. Сен неге оларды маған қарсы қойып қойғансың? Мен оларды қарсы қойып қойған жоқпын. Өздері солай шешті. Ол тіпті маған жаман сөз айтты ғой. Кім? Саида ма? Жоқ. Ол жаман сөз айтпайды. Айтқанда ғандай айтты. Осының бәрі мына сенің тәрбиең. Егер де Шолпан екемізге бала тауып беретін болсаң, мен оны жақсылап тәрбиелеймін. Кешір. Саған бала туып бері келе жатқан жоқпын. Қалай? Біз екеуміз келістік қой. Менің аяғым ауыр. Кімнен? Ана Сүмелек күйеуінен бе? Өз күйеуімнен. Менен енді аулақ жүр. Мен сені сотқа беремін. Білгеніңді жаса. Ол кезде Анарды күйеуінің не дейтіні ғана ойландырып тұреді. Анар өзінің жүкті екенін айтқанда не болатынын білмейді. Ертең киім паратын көліктер дайындау керек. Дайындаймыз қазір. Қанат сен ба?
Жіберш. Қабылдады. Нені қабылды? Менің жобамды қабылдады. Инвесторлар менің жобамды мақтады. Қанат аға, енді не болады? Маған $1000 сыйақы беретін болды. Енді Саида, саған репетитор жалдаймыз. Айболға планшет сатып аламыз. Сонда жалақың көтерілді ме? Жалақымды да, қызметімді де көтерді. Мен енді жоба жетекшісі атандым. Нұркен, сен менің ноутбугымды ала бер. Маған жұмыстан жаңасын беретін болды. Қанат, құтты болсын, құттықтаймын. Сенмен сөйлесуің керек еді. Сөйлесейік. Қанат. Иә. Екіміз дұрыстап сөйлесеміз деп едік қой. Иә, дегенбіз. Айта бер, құлағым сенде. Әңгімен ақша жайын демес шығар. Жоқ. Мен болашағым жайлы айтқалы тұрмын. Қанат, менің аяғым ауыр. Анар, сен мені бір жолы өлтірдің ғой. Мен жобамды тез тапсырайын деп ішпей жемей жұмыс істедім. Тезірек бітірсем, сені құрсағына болдырмаймын деп ойладым. Мен сені біреудің емес, өзіміздің баламызды көтерсе деп едім. Қап, үлгірмей қалдым. Қанат, сен емес, мен үлгірмей қалдым. Мақсатпен келісім жасауға мен үлгірмей қалдым. Өйткені менің аяғым ауыр екен. Қанат, бұл сенің балам. Рас айтасың ба? Біз балалы боламыз ба? Иә. Анар, мен сені шын сүйем. Бұл менің өмірдегі ең бақытты күнім. Сөйтіп мен 9 айдан кейін Мираны дүниеге әкелдім. Қанатқа қызын терезеден көрсеткен кезімде перзентхана алдында би биледі. Саида сәулетшілер оқуына түсті. Ал мақсат Қанатпен сөйлескеннен кейін бізді мүлде мазаламайтын болды. Бірақ ол әлі өз балаларына ақша бермей жүр. Есесіне Қанаттың жұмысы жақсы жүріп жатыр. Қазір біз бұрынғыдай ақшадан тарығып жүрген жоқпыз.